Достар, сіздермен Қазақша шахмат арнасы. Және де бүгін мен сіздерге өзімнің түсірген видеоларымның ішіндегі топ 3 ең мықты дебют ловушкаларды айтатын боламын. Бірінші орынға мен дебют постоянныйды қоямын. Ішінде өте көп ловушка. Бірақ біз бір кішкенесін ғана түсірдік, себебі ұзақ болып кететін еді ролик. Екіншісі гамбит Стаффорда. Негізі күшті ловушка, көріп кетсеңіздер болады. Соперникті оңай алдап, рекомендую дебют постоянный мен гамбит Стаффорда. Енді үшіншісі бізде открывает жареная печенка. Ол жақта да нормально ловушка, нормально жетеді, бірақ та ол бізде недавно шыққан, көріп кетсеңіздер болады. Біздің каналға кіріп, өте қызық ролик. Негізі солтүстік гамбитті де қосуға болатын еді. Егер де екіншісін түсірсек, мен, наверное, солтүстік гамбитті қосам сол. Сіздерге видео ұнаса, лайк басып, кнопка подписаться басып және қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыз. Ал егер де сіз қазақша шахмат туралы көп білгіңіз келсе, онда комментарийда қалдырып кетсеңіздер болады. Соның арқасында біз тағы да көп гамбит, дебют және де тағы да көп ловушка түсіретін боламыз. Көргендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар. Сіздерге видео ұнаса, мен бағана айтқанымды істеп кетсеңіздер, күшті болушы еді.